Ал Мексикада үш ай бұрын жоғалған 43 студентті іздеу қайта басталады. Бірақ бұл жолы жұмысты билік өкілдері емес, жастардың ата-аналары мен туыстарының өздері жүргізбек. Оларға із-түзсіз кеткен студенттердің достары да қосылмақ ниетте. Ел астанасы Мехикода көшеге шыққан азалы әрі наразы топ біз олардың тірі болғанын қалаймыз деп айғайлайды. Жиналғандар қаладағы отан қорғаушылар ескерткішіне гүл шоқтарын қойды. Еске сала кетейік, 43 студент былтыр 26 қыркүйекте білім реформасына қарсы ереуіл кезінде қуғынға ұшырап, артынан хабар ошарсыз кеткен болатын. Біз оларды өзіміз іздейміз. Үкіметтен еш қайыр жоқ. Олар біз іздеуді доғарат дей ме? Біз қалай үмітімізді үзбекпіз? Еліміздің президенті ұлын жоғалтса, қол қусырып отырар ма еді? Біз алған бетімізден қайтпай күресімізді жалғастырамыз. Сонымен бірге із-түзсіз жоғалған студенттердің аналары мен бауырлары тәуелсіздік періштесі ескерткішінің алдына жиналып аспанға шар ұшырды. Осылайша олар жастар тірі табылса екен деген тілектерін әуеге жолдады.